Тәуелсіз еліміздің латын әліпбиіне көшуі тегін емес. Ел үшін жеке басын сипаттайтын, ешкімге еліктемей ұлттық кодымызды одан әрі нық қалыптастыру мақсатында іске асырылып отырым. Біз дара, талантты халықпыз. Біздің ұлтымызға әліпбидің ауысуы қиынға соқпайтындығы баршамызға мәлім. Бүгінде қоғам арасында кеңінен талқыланып жатқан мәселелердің бірі қазақ тілін латын әліпбиіне көшіру үрдісі. Себебі жазу белгілі бір әріптердің жиынтығы ғана емес, ұлттың өзіндік болмысын танытатын таңбалар жүйесі, сол ұлттың тарихы, мәдениетінің таңбаланған жәдігері. Жазу арқылы өткен мен бүгінгі және болашақ өміріміз жалғастық табады. Ол ұрпақтар сабақтастығын қамтамасыз ететін алтын көпір. Ал жазудың өзгертілуі сол халықтың қоғамдық өмірінің барлық саласына, рухани әлеммен мәдени деңгейіне, тіпті әлеуметтік психологиясына әсер етеді. Осы орайда уақытпен үндескен бағалы бастаманы қызу қолдаған республика жұртшылығы мемлекеттік маңызды мәселеге орай байыпты пікір білдіруде. Қайта жаңғыру заманындағы барлық озық технологияның үлгісі болып отырған латын әліпбиіне көшу бұл еліміз үшін, өнеріміз бен мәдениетіміз үшін үлкен рухани құбылыс. Латын әліпбиін енгізу халқымыздың білімі мен мәдениеті, өнерінің дамуына тағы бір серпіліс әкелетін дара жол деп білемін. Жаһандану жайында Қазақстан Республикасы әлемдегі дамыған мемлекеттердің көшінен қалмау үшін және бүкіл дүниежүзілік ақпарат пен технологияның білім мен ғылымның кеңістігіне ену үшін аса қажет латын алфавитін үйрену, меңгеру және сол алфавитте жазуға көшуге қадам жасауы заман талабынан туындап отыр. Бұл орайда зиялы қауым өкілдері ғана емес, Қазақстанның әр салада еңбек етіп жүрген жастары да өз ойларын ортаға салуда. Латын әліпбиіне көшкеннен біздің ұлтымыз да пайдасын алады. Өйткені латын әліпбиін біліп, қазақтың баласы бүкіл әлемін аша алады. Өйткені бүкіл ағылшын тілі, португал тілдері, барлық дамыған батыстық елдердің тілдері латынша жазылған. Сондықтан оқу процесінде қолдана аламыз. Менің ойымша латыншаға көшудің өте бір тарихи қадамы бар. Бір халықтың өз тіліне білім өнері болмаса, ол халықтың тілі бұзылып өзгереді. Хәм көршілес күшті халықтың тілімен әсірелеп, соған қол болады. Оның ішінде жаңалықтар көбейеді. Ол кішкене ұлттарды жаңартып, жандандырылмаған ескі тілі өзінің барлық маңызын жояды, хәм жылдам ұмытылады. Ахмет Байтұрсынұлы. Актер Ануар Нұрпейісовтің пікірінше, егер біз өзіміз үшін, өзіміздің болашағымыз үшін латынша графикаға көшсек, онда бізге рухани жағынан да, мәдени жағынан да ғылымның кең көкжиегі ашылады. Ал ағылшын тілі табиғи тіл сияқты болып қабылданады. Әмбебап болу үшін ағылшын тілін білу қажет. Латын қарпіне көшу арқылы біз де өзіміздің әдебиетімізді экспортқа шығара аламыз. Сондай-ақ бұдан өзге жаңа бастама Қазақстанның туризм саласында да өз ықпалын тигізбек, дейді өнер иесі. Қазіргі таңда бүкіл адамзат глобализация процесінде болып жатыр. Ал глобализация процесінде жеңімпаз болу үшін алдыңғы қатарлы елге сай болу үшін міндетті түрде латын алфавиті қолданыста болу керек. Менің ойымша, латын алфавитіне көшкеннен туризм саласы дамиды. Өйткені шетелден келген туристер біздің жерлердің аттарын жаттап алады. Навигациялық процестерде көмектеседі. Егер ол қазір келсе, кириллицаны білмейтін адам баратын жерінде таба алмайды. Мен нағыз қазақи жүрегім және болмысыммен туған елім. Қазақстаным өссе, әлемнің алпауыт мемлекеттерімен терезесі тең болса екен деймін. Сол себепті бүгінгі күні қолға алынып жатқан латын әліпбиіне өту мәселесін толығымен құптаймын. Қорытындылай келе, латын әрпіне көшу рухани жаңғырудың маңызды қадамы болмақ, дейді қоғам белсенділері. Жаңа әліпби ең алдымен тәуелсіздігімізді нығайтады. Заманауи озық технологияны енгізуді жеделдетеді. Қазақ тілінің бәсекелестігін қалыптастырып, тарихи санамызды жаңғыртатыны сөзсіз.